Дәл осы күні 1993 жылдың қараша айында Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен кадрлар даярлау және жетекші шетел университеттерімен тәжірибе алмасу дамыту үшін болашақ мемлекеттік бағдарламасы құрылды. Осылайша егеменді еліміздің жастарына терең білім алуға мүмкіндік туды. Ал осыдан 10 жыл бұрын Елордада халықаралық қазақ тілі қоғамының 4-ші құрылтайы өтті. Бұл шараға барлық облыстардан делегаттар қазақ қоғамдастығының шетелдердегі өкілдері де қатысты. Мемлекеттік тілдің қолданылуы мен дамуы оның мәртебесін арттыру, сондай-ақ республикадағы ұлтаралық келісім мен саяси тұрақтылықты нығайту мәселелері де талқыланған болатын. 2006 жылы Павлодар облысының Баянаулы ауданында көрнекті энциклопедияшы ғалым, ағартушы және әдебиетші Мәшһүр Жүсіп Көпеев кесенесі бой көтерді. Кешенді кесене сары алтын түсті кірпішпен тұрғызылды. Осылайша егемендік жылдарында тарихи тұлғалардың есімі ұлықталды.